Қандай қимыл мынау, не айтады мына бала? Жабайы ғой расында, өскен жері дала. Мамандығы әнші емес, мүлдем басқа сала. Кім не десе де мейлі, мейлі. Короче, PlayStation бар екен, бірақ суретке түсіп алып кетуге келді. Таң атқанға дейін қаңғырып жүремін көше жаңғырып, өз өзімді іздеймін жан жақта. Ең танымал блогерлер Қазақ Лайв бағдарламасында ННН, Колобок және Ай Official. Бәрі резко, брат. Адамдар бізге чисто рап. Басқалар бізге не демейді. Не десе де бәрібір мейлі, мейлі. Мейлі, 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 мейлі. Черный дельфин, мото қашан ойнатылады деген сұрақтар өте көп. Кішкене ғана уақыт қалды, міне. О, Жәкен қарап отыр. Underground. Ал құрметті достар, соңғы шартты бүгін кешке айтам, уведомление қосып қойыңдар, барлықтарыңа сәттілік. Давайте барлықтарың қатысыңдар, рекордты айырып, прямой эфирді айырып тастайық. Барлықтарыңа сәттілік. Ұра бересің телефонды. Қаламаймын ешкімді, таңдаймын өзің. Айдағы романтика дейтіндер ау. Казахский тойский песня. Обедтегі біздің завтрак. Бір, ей, ей, мынандай бар ма еді? Мынандай, мынандай. Жоқ. Мынандай, мынандай, бір, екі, бір, екі. Со мной моя арава, мы орем. Қазір қорқытамын, қорқыңдар, иә? Yo lo primero que entraba a donde me colocaba pedía el día de descanso ya. Бір. Y me limpiaba yo. Ауыр салмақта вайн түсіруден Қазақстан чемпионы Колобок! Кешегі укладканы жумаймын, чтобы тағы бір-екі күн жүре тұрамын. Тамақ ішуге келдік, ас болсын. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Кешегі футболкамен жүрді. Мен Әлішер мына жерге дейін жетемін дейді. Қалай ойлайсыз, жетесіздер ма жоқ па? Жете ма жоқ па? Мынаны қара. Ой, ой, жетпейді екен. Сен жетесің ба? О, ничего себе, қара қара. Шустрая. Маған бүгін подаркалар алып келді, мына екеуі ұрысып тұр. Вечно ұрса бересің. Неге ұрса бересің? Уверенно, но приятно. Уверенно, но... Маған бүгін Дәкен келді, мынандай подарка алып берді, жеміс жидектер өте пайдалы. Рахмет, сендер еще бутик ашып жатыр. Достар, бұл жеміс жидектің өте пайдасы көп. Бұл кептірілген жеміс жидек. Қазақстанда жоқ, только менде бар. Молодец, құтты болсын. Обязательно келем магазиндеріне, рахмет. Қазір. Всем доброе утро. На часах 7 утра. Если ты только проснулся, просыпайся с улыбкой. Ведь жизнь прекрасна. Желаю сегодня каждому, чтобы все у вас было хорошо и все на позитиве. Всем пока. Я помню чудное мгновение. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как в нәрсе эталон красоты. Привет! Эталон. Шашатын сәуле боп жүреді мен үшін әуре, барасың, жанасың. У тебя крутой лук. Лук. Енді мынандай образ қалай? Қалай? Ұнап ма? Күшті ма? Қалайсыңдар ма? Мә. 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 Не ренжи бересің енді? Неғып ренжи бересің? Кел, мә, болды. Мә. Мә, алсай мә. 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 Жаным, әшейін. Алсай ма? Ей! Мә. Кетші вот. Мынау неше түрлі прическалар өзгертіп, неше түрлі киімдер, локациялар өзгертіп жүрген. Осының бәрі сіздердің ризашылықтарыңыз үшін қойған, сіздер үшін бәрі. Аямаймыз ғой ештеңе сендер. I love you ғой бәрі. Базар жоқ, базар жоқ. Теріс екен. Сендерде андай достарың бар ма? Андай толпамен бір жерлерге баратасыңдар ғой. И всегда езіліп соңында қалып қалатын, жай жүретін бар ғой сондай адамдар. Сондай бар ма? Сол мен. Ана аяқта кетіп барады. Жете алмай жатырмыз. Короче, шашымды өйстіп енді жүре берейін ба, прямой қылып или бұрынғыдай кудрявый қыламыз, не істейміз? Мына ескі Кадиллак есіңді шығарса шығаратын шығар. Бірақ мына новый Кадиллак есіңді шығармайды деген бар ғой. Ай, міне мен компот ішуге келдім, бірақ тамақ жеуге емес. Ас болсын, родной. Өзіміздің ауылдың бауырсақтарын әкелдік осы жерге. Біз тамақ ішуге келсек, мынандай осы жердің мейрамхананың иесі бізге сыйлыққа осыны әкеліп берді ішуге. Сөйтіп айта ма, қалай айтады? Иә? Иә, комплимент. Ішіңіздер деп әкеліп берді. Зато бауырсақпен сай келеді. Бүгін Ақшыңқар мен Әзекең үйіне қонаққа келдім. Міне жігіттер, қоныс құтты болсын. Ал бұл біздің Қан Самат. Ертеңе тауға тапшы демедің. Өтірік күліп өмір сүрем де, өкініп тұрып жақсы көремін. Мен жүрегімді бер маған, емдеп алайын, емдеп алайын, емдеп алайын. Бүгін Дәке бауырыммен қалатамын ғой, короче. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Бүгін маған таң атпай соғып, самап тұр, тұр, история түсір деп бір бауырым келіп тұр, жаныма шейін. Дәке, брат, келдім. Күте тұр. Мама, как мило. Ассалаумағалейкум. Қалайсың, брат? Рұқсат па? Армандаған кезде мүмкін емес нәрсе тұғын орындалды. Рахмет, еге, әке. Армандар орындалды. Мен мам привет деп. Баршаларыңа қайырлы күн. Бүгінгі күндері сәтті өтсін, жаным әшейін. Бастаймыз. Мынау негізі жарастырған жоқ, бірақ киіп алыппын. Опа! Қыздар, әлемдегі ең сұлу қыздың қал жағдайы қалай екен? Күшті екен. Сен мен мамам жағдайы күшті екен, қаяқтан білесің? Болды, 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 бауырым, делек бірдеңе қыл. Вот с подругами покушать. Қалай, дұрыс па? Қалай? Вот приехали с подругами покушать, па? Шуба, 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 мына жерге бірдеңе жетіспейді. Қазір жетістіреміз. Сенікі жоқ па не? Қупосина, кәні. Опай, ой. Қандай бақыт сені сүю, қандай бақыт сені. Қырыңдама деп қой. Бағана не дедің, Айка? Машинама не дедің? Машинаңа ма? Мен мүмкін саған қырықтан тұрған жүрмін. Саған қырқындап деп қырындап тұрған шығар. Машинама деп қойды. Күнде тамақ ішіп кетті. Шашыңа не болып кеткені? Өзгеру керек адам деген. Ой, Ерғаз деп помочь. Дархан бүгін қуантайын деп отыр. Красавчик, дайынсың ба? Ей, қойшы. Бұйырса жақсы жаңалық та Дарханда. Кіріңдер. Зама екеуміз азанмен тұрдық. Міне Заманың машинасы, менің акулам. Мынау кір болып қапты, жуамыз екен. Зама бүйтіп бір, екі, ей, жаным, жаным. Уже көріп, мына жуылғанын көріп сағынып жатсың ба? Ё-моё. Ал, кеттік, қаладамыз бүгін, короче. Быстрый, словно АМГ, на Суприм ЛВ. Мой кортеж валит боком. Братва, сендерге қонда дайын. Братва, біз дайынбыз. Сендер дайынсыңдар ма? Барлық сыйлықтарым келді. iPhone, Apple Watch, 3 AirPods, 1 Xbox, ноутбук. Короче, айтпай ақ қояйын. Бүгін акулам басты сыйлық болады. Бір братваға ұзатам, кешке дайын болыңдар. Ал братва, баршаңызға сәттілік, кешке дайын отырыңдар. Ал біз жиналып жатырық. Түсініп жатсыздар ғой не болайын деп жатқан, иә? Потолок қоятын уақытқа қанша қалды? 3-ақ сағат уақыт қалды. 3-ақ сағат. Иә, бақтан үлгеріңдер, қатысыңдар. Ровно, иә, 8-де міне қойып кетемін. Ровно 8-де. Осы тема болсын не істеймін, а? Комнатам тап-таза болып қалды ғой, а? Ей, шашпа. Не дейді? Не дейді? А? Не құйып аласың шелекке? А? Көбірік қой мынау. Не істедің? Не істедің ішіне? Е, ашуланбай істесейші. Не? Не қоя сал, Махмат? Жаңа нелер, неғыш? Жаңа нелер? Әзілің жараса мысықпен ойна деген осы. Мультик көріп отыр. Бірінші рет ұстап тұрмын ғой мысықты. Баққа тұра. Алматының өзінен шетел жасап аласың ғой. А? Майами Бич. Майами Бич ба? А? Шетелсің ғой. Ұнап жатыр ма, қонақ мырза? Даже не пытайся меня остановить, залетаю в твою... Ты меня фотоешь? Да. Давай, басқа поза. Точно? Точно. Как они фотоешь? Вот. Андай сияқты точно, аналар сияқты точно. Дәл андай болшы. Дәл андай болшы, дәл андай. А, вот, вот, соска болып сені. А, енді андай болып тұр. Е, міне шашты алып тастадым. Қалай шашым? Шашым қалай? Нормально ма? Иә, күшті. Ешкімге айтпаңдар бірақ. Кішкене біртүрлі болып тұр, кішкене. Қалай бұлай? Жерде, жерде. Келесі марта. Негізі қалай сонда? Қызықтаймыз. Қызық лайф өзгерген қазір. Сондай кезде бардым, сол кезде сендер айтып алды екен. Режиссердің кім екенін білмеймін, бәрі өзім деп қоямын. Кеш жыртып жатыр, базар жоқ, братан. Не деп? Қайырлы кеш, достар, сіздермен бірге ауа райы гидроменті. Бүгін ауа райы керемет болып тұр. Сол себепті давайте бір рет бетімнен сүюге болады шығар. Мен ба? Жоқ, мен. Давай, кім кім бетінен сүйді, конкретно мен бетінен сүй. Бұзай. О, көрдіңдер ма, еркекпін ғой. Мен А? За рулем. За рулем кет. Ал достар, басталды. Соңғы шарт. Осы уақытқа дейін 3 машина бердім. 3-ші машина Черный дельфин, мото және де iPhone 11-ді жеңіп алу үшін не істеу керек? Оп-оңай, тегін. Соңғы шарт. Екінші аккаунтқа фото салдым. Сол фотоны аласыздар да өздеріңіздің историяға бір-екі рет қана саласыздар. И все, болды. Және мені отметь етуді ұмытпаңыздар. Ал ең главный шарт, ол менің подпискамда тұрған 125 досыма тіркелу. Құрметті достар, барлықтарың қатысыңдар, барлықтарың. Барлықтарыңа сәттілік. Кім жеңсе де вообще конкурстан жеңбеген адамға бұйырсын. Армандар орындалады, мақсатың айқын болса. Я достар, барлықтарың қатысыңдар. Мен жақсы көремін сіздерді. Қош келдің, 22 жас. Осы көрдім мен, қалпыңда тұршы қозғалмай, елжіретеді сол бейнең. Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерінде мұңды көрдім мен, қалпыңда тұршы қозғалмай.